Ünsüz söyleydi, bırak sözü terek. Вот, кинь куда, куз, урдук, бöge. Вот, ол жанмен бірге күш сияқты рух. Сир, ехи, путун, ехи, эре, сух, улбут. Жер, адамымыздың негізі. Жел көмілмейді ысылда, дала тұрар жабырда. Қанат қаққан ұсынды, көкке кетер шуылда. Су, тіршіліктің жүзі, табиғаттың жүзі. Тазалық сақтайды, болашақ болғайды. Вот жанады лапылдап, шоқ жанады жарқырап. Қастерледік ежелде мына отты біздер. Жер бәрімізге ортақ, табиғат баршаға көркем. Тау мен ормандар, тастар да табылады осы жерден. Саха халқы, солтүстік халқы табиғатпен ерекше құрметте болған. Себебі олар су, жер, от, жер сияқты табиғи құбылыстарды тек табиғат заты емес, рухани қасиеттермен байланыстырып отырған. Өздері әр құбылыстар өзінің есі, өзінің мәні бар деп сенген. Дәл қазір осы табиғатқа ең көп қамқорлық ететін, ең көп қажеттілік ететін осы жер, су, от, жер. От туғынан тұрду керек, құс тұғынан тұрду сүрек керек, сер тұғынан белемік бекет, қолақ тұғынан құс терек бекет, от тұғынан